Үкімет былтырдан бастап кәсіпкерлікті қолдауға арналған ұлттық жоба атты бағдарламаны қолданымға енгізген болатын. Мақсат шығын бизнесті өркендету, сол арқылы халыққа жаңа жұмыс орындарын ашу. Осы өзекті мәселені жүзеге асыруға мемлекет тарапынан жасалып отырған қолдау мол. Қазір облыста 61133 шағын және орта бизнес нысаны жұмыс істеуде. Оларда 164000-нан астам адам еңбек етуде. Былтыр осы кәсіпорындар 1,5 триллион теңгенің өнімін шығарыпты. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 40%-ке артық көрсеткіш. Бұл салада Қарабалық ауданында да біраз жұмыс атқарылыпты. Мұндағы шағын және орта бизнес нысандары өткен жылы 8 миллиард 232 миллион теңгенің өнімін шығарған. На сегодняшний день на территории района зарегистрировано. Қазір ауданымызда 1327 шағын және орта бизнес нысаны бар. Кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба мемлекеттік бағдарламасы арқылы былтыр олардан түскен 70 бизнес жобаға 4 миллиард 232 миллион теңге қаржылай көмек жасалды. Олардың арасынан 35 жоба кепілдік несиеге берілсе, қалғандары да өзге бағыттар бойынша жәрдем алды. Былтыр ауданымыздағы шағын және орта бизнес нысандары 8 миллиард 572 миллион теңгенің өнімін шығарды. Көтерме сауда айналымы 2 миллиард 107 миллион теңгені құрады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 126%-ке артық көрсеткіш. Көшек сауда айналымы да 4 миллиард 991 миллион теңгеге жетті. Бұл көрсеткіште өткен жылмен салыстырғанда 101%-ке артық. Үкімет шағын және орта бизнесті дамыту арқылы тұрғындар арасында жұмыссыздықты шектеуге бірнеше мемлекеттік бағдарлама арқылы қаржылай көмек көрсетуде. Былтыр Қарабалық ауданынан шағын және орта бизнес нысандарында инвестиция тартылыпты. Осының арқасында бұл саланың жұмысы жүйелі жолға қойылып, тұрғындарға жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік молайған. За 2022 год промышленными предприятиями района 2022 жылы аудан бойынша 12 миллиард 140 миллион теңге инвестиция тартылды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 141%-ке артық көрсеткіш. Тартылған инвестицияның 1 миллиард 842 миллион теңгесі республикалық бюджеттен, ал 1 миллиард 604 миллион теңге жергілікті бюджеттен. Сондай-ақ 4 миллиард 224 миллион теңге кәсіпкерлердің өз қаржысы. Бұл мақсатқа сонымен қатар 4 миллиард 468 миллион теңге көлемінде несие алынған қаражат та игерілген. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бойынша да 13 бизнес жобаға жалпы құны 13 миллиард 408 миллион теңге болатын қаржылай қолдау жасалды. Кәсіпкерлікті қолдауға арналған ұлттық жоба бағдарламасы арқылы былтыр Қостанай облысында 40 кәсіпкерге жалпы құны 180 миллион теңге болатын өтемсіз несие берілді. Жас кәсіпкерлерді қолдауға да баса назар аударылуда. Былтыр Тобыл өлкесінде тұратын 7 жас кәсіпкер 30 миллион теңге өтемсіз несиеге ие болған. Қарабалық ауданында да 11 адам осындай қаржылай қолдау алды. Солардың бірі Салтанат Барманбекова. Ол өзінің мемлекет тарапынан жас кәсіпкерлерге жасалып отырған көмекке риза екенін айтады. Переехала я с Алматинской области города Талгар. Мен Алматы облысының Талғар қаласынан үкіметтің көші-қон бағдарламасы арқылы қоныс аударған едім. Келген соң ауыл әкімі маған кәсіпкерлерге көмек беруге арналған үкімет бағдарламасын көрсетті. Бұрын мен ол туралы білмейтін едім. Осы жоба бойынша бизнес бастау курсында оқып 500 мың теңге өтемсіз несие алдым. Ол қаржыға шаштараз ашқан едім. Жақында осы ауылдың екі тұрғынын жұмысқа алдым. Оларды шаштараз мамандығына оқытқаным үшін маған қосымша ақы төлейді. Олар шаштараз мамандығын меңгеріп шыққан соң қосымша тағы да адам даралы беретуді жоспарлап отырмын. Қазір ауыл тұрғындарының жеке кәсібін ашып, тұрмысын жақсартуына үкімет көп көмек жасауда. Қарап отырмай, сол көмекті алып, бизнес ашу керек деп ойлаймын. Гүлмира Ержанова да осы мемлекеттік бағдарламаның игілігін көрген жандардың бірі. Ол осы бағдарлама арқылы меншігіне бірнеше ірі қара сатып алыпты. Бұл жобаның тиімді екеніне іс жүзінде көзім жетті. Алдағы уақытта үкіметтің ауылдықтарды қолдауға арналған осы жобасында тағы да қатысуды жоспарлап отырмын, деді ол. Мәселе без хозяйства очень жить тяжело. Ауылда тұрған соң мал ұстамасан қиын болады. Ауыл әкімі мемлекеттің осы бағдарламасы жайлы айтқан соң тиісті құжаттарымды жинап аудандық жұмыспен қамту орталығына тапсырған едік. Комиссия шешімімен маған 2,5 миллион теңге несие берілді. Ол қаржыға 5 сиыр мен 2 қашар сатып алдық. Қазір малымыз өсті, несиені де төлеп болдық. Биыл тағы да осы мемлекеттік бағдарламаға қатысқымыз келеді. Себебі ол ауыл тұрғындары үшін қолайлы. Қайтарым проценті өте аз, әрі бірден төлемейсің. Малын өскенше қарызды қайтармауға болады.
Былтыр кәсіпкерлікті дамытуға арналған ұлттық жоба бағдарламасы арқылы облыста 45 мыңдай адам жұмыспен қамтылған еді. Олардың арасынан 42 мың тұрғын тұрақты және уақытша жұмыс орнына ие болды. Сондай-ақ қысқа мерзімді қосымша мамандық беру курстарында 1400 адам оқып бітірді. Бастау бизнес курсында 1600 адам оқып кәсіпкерлікті үйреніп шықты. Олардың басым бөлігі мемлекеттік қаржылай қолдауына ие болып, жеке кәсіптерін ашты. Бұл бағдарлама жеке кәсібін ашамын деген тұрғындар үшін тиімді, дейді ауылдықтар. Уже многих лет принимают активное участие. Біздің ауылдық округтің тұрғындары мемлекеттен жеке кәсібін ашамын деп талаптанушыларға беретін көмегін алуға біраз жылдан бері қатынасып келеді. Себебі бұл бағдарлама арқылы оларға берілетін несиенің қайтарым проценті өте аз, әрі алған несиені бірден қайтарып бермейді. Малдары өсіп өнім бергенше оларға біраз уақыт үзіліс беріледі. Оның үстіне бизнес бастау курсын онлайн оқуға да болады. Бұл да ауылда тұратын адамдар үшін қолайлы. Олар аудан орталығымен екі ортада сабылмай, үйлерінде отырып жеке кәсіптерін қалай жүргізуді, салық төлеуге қатысты басқа да құжаттарды толтыруды үйрене алады. Былтыр біздің ауылдың 4 тұрғыны осы курста оқып шыққан еді. Олар енді өтемсіз несие алуға қажет құжаттарын дайындауда. Биыл да 4 адам осы бизнес бастау курсында оқимыз деп отыр. Мұнан ауыл тұрғындарының үкіметтің осы бағдарламасының өздері үшін қолайлы екенін түсінгендерін байқауға болады. Мемлекет осы бағдарлама арқылы жастар арасында жұмыссыздықты шектеуге де басты мақсаттардың бірі етіп қойып отыр. Былтыр бұл ауданда 1143 адам жұмыспен қамтылыпты. Бұрын жұмыссыз жүрген 25 тұрғын электронды еңбек биржасы арқылы жұмысқа тұрған. Бұл жұмыстарды атқару үшін 87 миллион теңге игерілген. Бастау бизнес курсы арқылы 70 адам кәсіпкерлікті жүргізуді үйреніп шығып, олардың арасынан 11 адам өтемсіз несиеге ие болған. Бұрын жұмыссыз жүрген жас мамандар жастар тәжірибесі бағдарламасы арқылы жұмыспен қамтылған. Олардың бірі осы ауылдың тұрғыны Дария Миланова. Ол бұл үкімет бағдарламасының еңбек жолын жаңа бастаған жас мамандар үшін тиімді екенін айтады. В 2022 году я окончила колледж. Мен 2022 жылы колледжді бітіріп, экономист-бухгалтер мамандығын алған болатынмын. Туған жерім Қарабалыққа келіп жұмыс іздедім. Алайда барлық мекемелер мен сияқты жас мамандарды еңбек тәжірибесі болуын талап етеді. Ал оқуды жаңа бітірген бізде ол жоқ болғандықтан жұмысқа алғысы келмейді. Сондықтан жас мамандарға көмектесетін үкімет бағдарламасы бар екені жайлы естіген соң аудандық жұмыспен қамту орталығына келіп жұмыс сұрап өтініш жаздым. Ондағы мамандар мені осы мемлекеттік кіріс бөліміне алған мамандығыма сәйкес жұмысқа орналастырды. Қазір осы жерде жұмыс істеп жүрмін. Мұндағы бұрыннан істеп келе жатқан мамандар маған үнемі көмектесіп тұрады. Жалпы үкіметтің бұл бағдарламасы мен сияқты жас мамандарға қолайлы деп санаймын. Қарабалық кентінің тұрғыны Наталья Нестеренкада мемлекеттік бағдарламаның көмегімен екі қолға бір күрек күнкөрістік кәсіпке ие болыпты. Жұмыстан босап қалған кезде не істерімді білмей дағдардым. Аудандық жұмыспен қамту орталығындағы мамандардың көмегімен осы мекемеге жұмысқа тұрдым, дейді ол. Мен осы Қарабалықта тұрамын. Жұмыссыз қалған соң аудандық жұмыспен қамту орталығына жұмыс сұрап арыз жазған едім. Мұндағы мамандар екі аптаның ішінде осы жұмысқа орналастырды. Жұмысым өзіме ұнайды. Қазір жасы келген адамдардың жұмысқа орналасуы қиын. Ал мына мемлекеттік бағдарлама мен сияқты кісілерге де тиімді екен. Нарбин Акифованың отбасы бұл ауданға үкіметтің көші-қон бағдарламасы бойынша көшіп келіпті. Бұл жер бізге ұнады. Мұнда малымызға жайылым көп екен. Енді мал басын көбейтуді көздеп отырмыз, дейді ол. Мен көшу бағдарламасымен осы жаққа келдім. Тараздан көшіп келгенбіз семьяммен, бала-шағаммен қой бағуға келдік. Үкімет жағынан көмек болды. Үй алдық. Енді қойларымызды өсіріп, бәрісі бар, жағдайымыз жақсы, Құдайға шүкір. Көші-қон бағдарламасы арқылы Тараз қаласынан түрік отбасы көшіп келді бізге 2 жыл бұрын. Қазір олардың жағдайлары 500 бас қойлары бар, бір магазиндері бар. Және де осы пилоттық бағдарлама арқылы 2,5%-пен қазір 20 миллионға заявка беріп отыр. Мұнда тұрғындарға жаңа жұмыс орындарын ашу мақсатымен бірнеше инвестициялық жобаларды жүзеге асыруда қолға алыныпты. Олар толық іске қосылған соң аудан аумағында жұмыссыздықты шектеуге мүмкіндік артатын болады, дейді сала мамандары. 2020 жылдары осы Пултриагра дейтін құс шаруашылығында етті құс шаруашылығы фабрикасы іске қосылды. Онда 200-ден астам адам жұмыс жасап жатыр қазіргі кезде. Олар осы Қарабалық ауданында бройлерларды, құстарды өсіреді және осында сойып, жаңағындай өндейді ет түрінде жаңағы
Олар былтыр алатын болсақ 4000-ға жуық 4000 тонна етті өндеді және сатты. Және олар жаңағы үкімет жанынан субсидия, әрбір килограмм өндірген үшін субсидия алады. Бұл саладағы жұмыстарға республикалық бюджеттен субсидия арқылы қосымша қаржы бөлуде жүзеге асуда. Басты мақсат ауыл шаруашылығына енетін кірісті көбейту, ауыл тұрғындарының мал шаруашылығын дамытуына қолайлы жағдай жасау. Осы арқылы ауылдық жерде жаңа жұмыс орындарын ашу және жұмыссыздықты шектеу де көзделіп отыр. Да, ауыл шаруашылығы министрлігінің нормативтері бар, белгіленген. Сол бойынша жаңағы не селекциялық жұмысқа нені не тұқымды малға 15 мың береді әрбір бас неге аналық басына, ал тұқымсыз малға 10 мыңнан береді. Жаңа бізге бордақылау алаңдарына ол сол сатып алу бойынша бағасына сатады. Біздің бордақылау алаңы тірі 900 теңгеден бастап 1000 теңгеге дейін қабылдайды тірідей салмақпен. Сосын ары қарай әрбір килограмм 200 мен 300 килограмм арасы критерияға сәйкес келсе, онда жаңа 40 мен 60 мың арасында қосымша субсидия алады. Қазір үкімет көптеген көмек көрсетіп отыр ауылды жерлерге. Оның бірі ұлттық бағдарлама арқылы жаңа 6% несие алу. Осы биыл бізде Бөрлі ауылдық округінде 2 отбасы несиелендіріп 5 миллионнан 10 миллион кредит алды несие. Оның қой жағынан жаңағы және де қарамал ауылға өздері қол шара қожалықтарын көтеріп отыр. Мемлекет жеке кәсібін ашуды жоспарлап отырған ауыл тұрғындарына жылдық қайтарым өсімі 2,5%-тік несие беруді де қолға алды. Қарбалық ауданында бұл бағдарламаны Бөрлі ауылында жүзеге асыру жоспарланып отыр. Қазіргі кезде айтатын болсақ, осы ауылдарды ұлттық жоба бойынша кәсіпкерлікті несиелендіру бағдарламасы жүріп жатыр. Бізге осы ұсынылған Қарбалық ауданы 98 миллион теңгені игеруді ұсынылды. Қазіргі уақытта 16 жоба 82 миллион теңгеге аграрлық несие корпорациясына қарауда жатыр және қаралып, соның 52 миллионы игерілді, кісілер берілді. Ол жаңағы мал шаруашылығын қолдау, өндеу әртүрлі бағдарламалар бойынша. Жалпы бізде 22 адам 113 миллионға осы үміткер құжаттарды дайындап тапсырамыз. Ол бағдарлама несиесі жеңілдетілген 6%. Ол өте жақсы, қазіргі қарағанды төмен болып келеді. Биыл пилоттық жүйе бойынша 2,5% осы Қарабалық ауданы, осы Бөрлі ауылдық округі ауылымыз кіріп отыр. Бұл жобаға 10 адам қазір өтінім беріп отыр 2,5%-пен 57 миллионға. Және де бұл әрбір кәсіпкерлер жаңағы мал шаруашылығына жеке өзінің грузовой перевозка дейді ғой, өзінің жүкті көлігін алып тасымалдауға және де шаштараз ашуға көптеген жаңағы нелері бар. Қазір тағы да өтінімдер қабылдап жатыр, жаңағы документтерін көмектесеміз өзіміз. Ол документтерін бірінші несие жаңағы қалай айтуға болады, үйдің жеке құжаттары жаңағы кепілге қоятын және де кредитный историясы жақсы болса әрі қарай алуға болады. Қарбалық ауданында ежелден кәнігі кәсіп диханшылық жақсы дамыған болатын. Дегенмен қазір мұндағылар диханшылықтан түсетін табысқа мал шаруашылығынан енетін кірісті ұтымды ұштастыра білуде. Осының арқасында аудан экономикасын дамытуға қолайлы жағдай туған. Сондай-ақ халыққа жаңа жұмыс орындары ашылып, тұрғындар арасында жұмыссыздықты шектеуге мүмкіндік молайған. Аудан бойынша 37 мыңнан астам ірі қара мал басы бар, 26 мыңнан астам ұсақ мал, қой, ешкі және 4,5 мыңнан астам шошқа малы, 7 мыңға жуық жылқы және 550 мыңнан астам құс бар. Оның жалпы бізде ірі қара малдың асыл тұқымы 5 мыңға жуық мал басы бар. Сосын ал қойда сол шамалас 4-5 мың асыл тұқымды мал басы бар.
Қазір үкіметтің халықтың тұрмысын жақсартуға жасап отырған көмегі мол. Мұны өткен жылы осы сала бойынша жүзеге асырылған жұмыстардан айқын аңғардық. Осы жәрдемді ұтымды қолдансақ, табысымыз молая түспек дейді ауылдықтар.